Бөрлі ауданында ашық әкімдік шарасы өтті. Бөрліктердің арыз шағымдарын облыс әкімінің орынбасарлары мен жергілікті басқарма басшылары да тыңдады. Аудан тұрғындары баспана кезегі, елді мекендердегі медициналық ғимараттың жай-күйі, мұқтаж жандарға көрсетілетін жеңілдіктерге қатысты арыз шағымдарын арқалап келген. Толығырақ келесі сюжетте. Ашық әкімдік шарасы халық пен билік арасындағы байланысты нығайтып, әкімшілік кедергілерді азайту мақсатында ұйымдастырылды. Шараға келгендердің көбісі тұрғын үй мәселесі, жолдарды салу және жөндеу, мүмкіндігі шектеулі жандарға көрсетілетін қызмет сапасы, коммуналдық шаруашылық, ауылдық жерлерде медицина саласы мамандарының жетіспеушілігі, электр қуатының төмендігі, қалашылық жолаушылар тасымалы мен құрылыс саласының ахуалы жөнінде қозғады. Төрт балам бар, баспанам жоқ, қызым инвалид. Очередь тұрым. Құдайға шүкір, қазір бір вақты көмек берді маған. Оған рахмет беріп атқанына. Сосын мына үйдің очередінде 114 болып тұрмын. 114-ші инвалид қызбен. Мен жаңа осы бастықтарымызды өзі жатырмын. Қарастырамыз деді, мына шалынып жатыр деді. Келесі жылы бітеді деді. Содан обязательно аласыз деп жаңа оралдың келгендерге. Үй мәселесінде Ақсай қаласында 2000-нан астам халық тізімде тұр. Ол енді бір күнде шешілмейді. Адамдар кеп сұрап отыр, қашан болады, үй салынып отыр ма, салынып жатқан жоқ па. Енді біз 2000 биылғы уақытта келесі жылға осы арендан жүлі деген бізді нақты осы мұқтаж адамдарға, жағдайлары жоқ адамдарға үй салу бастадық. Оның жобасы дайын, республиканы да қаражат осы жергілікті бюджеттен, республика бюджеттен қаражат бөлініп, келесі жылға бір үй салынады 120 пәтерлі. Бүгінгі билік ашық, жариялы, бастысы қол жетімді. Бір аптада екі рет өткізілген ашық алаң, соған дәлел. Жалпы облыс басшыларының ашық әкімдік акциясы мен аудандарға шығуы алғаш рет. Дегенмен, бұл үрдіс жалғасын таппақ. Енді ашық әкімдік болғаннан кейін халық келеді ғой. Өздерінің сұрақтарын қояды. Біреуде үй мәселесі осында шешілмей жатыр, біреу жаңағы тізімге тұрып, тізім мәселесі бір проблемалар бар. Сонда осында ашық акиматтың бір жақсы, халық кеп бізге сұрақтарын бәрі қойып, енді бір уақыт деген шешімі, но біз өзімізге жазып, уже келешекте жазып, өзімізге тіркеуге қоямыз. Облыс және аудандық жергілікті атқарушы органдардың жетекшілері, түрлі ведомство басшылары, коммуналдық мекемелердің өкілдері қатысқан шарада. Айтылған арыз шағымдар аяқсыз қалмай, жақын күндері жазбаша жауап берілетін болады. Айым Нұрғалиев, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Ақжайық арнасы.